Ақтауда теңіз жаяу әскері 8-ші наурыз күніне орай қала көшелерінде аруларға қызғалдақ таратып мерекелік көңіл күй сыйлады. Әскери бөлімдегі әріптес қыз келіншектерге де концерт ұйымдастырған. Мұнда 50-ден астам ару ерлермен иық тірестіріп отан алдындағы борышын өтеуде. Тілшіміз Айгерім Ашықбаева өмірін әскермен байланыстырған арулармен танысып қайтты. Қарасу, қарасу, келес, байланысқа, байланысқа, тексеру. Қарасу, байланысқа. Айда Аманқұлованың таңы байланыс құрылысын іске қосумен атады. Ол теңіз жаяу әскерінде 7 жылдан бері ақпарат алмасуға жауапты маман. Коммуникация тілін меңгерген сержант қарамағындағы 4 сарбазды да осы мамандыққа баулып жүр. Осы салаға жауапты мамандар күнделікті осы бөлмеде дайындықтарын машықтайды. Сарбаздар арнайы Тадиран құрылғысы арқылы радио толқынды қабылдап тексеріп отырады. Байланыста? Қашықтықта тексеруге кіріс. Әке жолын қуған Айда әскери қызметті бала күннен армандапты. Сондықтан әр қиындығына дайын екенін айтады. Ерлер қатарында қару қола қару ұстап әскери киім үлгісін киіп, бірге сап түзеу өте абыройлы, өте ерекше сезім береді. Ең басты ауырлығы осы артиллериялық дивизионның далалық жиын кезінде аптап ыстықтай, аптап ыстығымыз 50 градус. Сол ыстықта шатырда 40 тәулік бойы жатып, сол кезде күнделікті өмірімізді сол жерде өткізу кішкене ауырлық тудырады әрине. Барлық қиындыққа төземіз. Ақтаудың іргесіндегі 25-744 әскери бөлімде Айдадан бөлік 50-ден аса нәзік жанды қызмет етеді. Бүгін командир бастаған штаб құрамы аруларға арнайы кеш ұйымдастырған. Бөлімдегі әскери қызметтегі әйелдер біздің еркектерден асып өтеді. Кейбір нормативтерді орындағанда полигонда атыс сабақтарына барған кезде жоғарғы бағалып жатады. 8-ші наурыз халықаралық әйелдер күн мерекесімен құттықтаймын. Әрқашанда гүлдей жайнап, жадырап жүре берсін. Әскерде жүргеніме міне бүгін 330 күн болды. Үйге қайтуға 30 күн қалды. Арасында видео қоңыраумен сөйлесіп тұрамыз, бірақ ол көргенге жетпейді. Сағынамыз ананың орны бөлек әрқашанда. Өзімнің туған туысқандарымды, ата әжелерімді 8-ші наурызбен құттықтаймын. Шарада сарбаздар өз өнерлерін ортаға салды. Қыз келіншектерге ән арнап, поэзия оқыды. Айта кетейік, 25-744 әскери бөлімде 1200-ден аса сарбаз мерзімді қызмет атқарады. Олар Ақтау көшелерінде де аруларға көңілді күн сыйлады. Айгерім Ашықбаева, Бейбіт Арғынбаев, КТК, Маңғыстау облысы.